Сәлеметсіңдер ме оқушылар, бұл екінші сынып математика пәні 42-ші сабақ есептеудің тиімді тәсілдері тақырыбы. Бірінші тапсырма. Сандарды қосу және азайту тәсілдеріне қара. Қай есептеу тәсілі тиімді? Бірінші тәсілге қараймыз. 16 қосу 49. 49 санын 40 қосу 4 қосу 5 деп жазамыз. 16-ға 4-ті қосқанда 20, қосу 40 қосу 5. Енді 20-ға 40-ті қосқанда 60, оған 5-ті қосқанда 65 болады. Екінші тәсілге қараймыз. 65 азайту 49. 65 санын 50 мен 15-тің қосындысы, ал 49 санын 40 пен 9-дың қосындысы деп аламыз. 50-ден 40-ты азайтамыз, 10 болады. 15-тен 9-ды азайтамыз, 6 болады. 10-ға 6-ны қосқанда 16 болады. Үшінші тәсілге қараймыз. Жақша ішінде 60 қосу 30, қосу 70, қосу 40. Сонда 60-ға 40-ты қосқан тиімді, 30-ға 70-ті қосқан тиімді. 60-ға 40-ты қосқанда 100, 30-ға 70-ті қосқанда 100, 100-ге 100-ді қосқанда 200 болады. Екінші тапсырма. Өрнектердің мәнін тиімді тәсілмен есепте. 45 азайту 39. 45 санын 30 бен 15-тің қосындысы деп аламыз. Ал 39 санын 30 бен 9-дың қосындысы деп аламыз. 30-дан 30-ды азайтамыз. 15-тен 9-ды азайтамыз. 30-дан 30-ды азайтқанда 0 болады. 15-тен 9-ды азайтқанда 6 болады. 0-ге 6-ны қосқанда 6. Келесі 17 қосу 38. 17 санын 10 мен 7-нің қосындысы деп аламыз. Ал 38 санын 30 бен 8-дің қосындысы. 10-ға 30-ды қосамыз. 7-ге 8-ді қосамыз. 10-ға 30-ды қосқанда 40 болады. 7-ге 8-ді қосқанда 15 болады. 40-қа 15-ті қосқанда 55 болады. Келесі, бірінші 23 ондыққа 7 ондықты қосқан тиімді. Келесі, 2 ондыққа 48 ондықты қосқан тиімді. 23 ондыққа 7 ондықты қосқанда 30 ондық болады. 2 ондыққа 48 ондықты қосқанда 50 ондық болады. 30-ға 50 ондықты қосқанда 80 ондық. 80 ондық 800 санына тең. Келесі, бірінші 34 ондыққа 6 ондықты қосқан тиімді. 34 ондық қосу 6 ондық. 8 ондыққа 52 ондықты қосқан тиімді. 34 ондыққа 6 ондықты қосқанда 40 ондық болады. 8 ондыққа 52 ондықты қосқанда
60 ондық. 40 ондыққа 60 ондықты қосқанда 100 ондық болады. 100 ондық 1000 санына тең. Үшінші тапсырма. Өрнектердің мәнін тиімді тәсілмен есепте. Үлгіге қараймыз. 300 қосу 40, қосу 500, қосу 60. 300-ге 500-ді қосқан, 40-қа 60-ты қосқан тиімді. 300-ге 500-ді қосқанда 800 болады, 40-қа 60-ты қосқанда 100 болады. 800-ге 100-ді қосқанда 900. Келесі, жақша ішінде 100 қосу 24, жақша жабылған қосу 76. Бірінші 100-ді жазамыз, 24-ке 76-ны қосқан тиімді. Сонда 24-ке 76-ны қосқанда 100 болады, 100-ге 100-ді қосқанда 200 болады. Енді үлгі бойынша берілген өрнектерді тиімді тәсілмен есептейміз. Бірінші 31-ге 69-ды қосқан тиімді. 31 қосу 69 қосу 300. 31-ге 69-ды қосқанда 100 болады. 100-ге 300-ді қосқанда 400 болады. Келесі 80-ге 20-ны қосқан тиімді. Және 700-ден 300-ді азайтқан тиімді. 80-ге 20-ны қосқанда 100 болады. 700-ден 300-ді азайтқанда 400 болады. 100-ге 400-ді қосқанда 500 болады. Төртінші тапсырма. Заңдылықты анықтап, қалып қойған өрнектерді жаз. А нұсқасы 16 қосу 15, 26 қосу 15, 86 қосу 15. Демек, мұндағы заңдылық қосылғыштардың біреуіне 10 саны қосылып отыр, ал екінші қосылғыш өзгеріссіз қалған. Сонда келесі 36 қосу 15 болады. 46 қосу 15, 56 қосу 15, 66 қосу 15, 76 қосу 15, 86 қосу 15 болады. Ә нұсқасына қараймыз. 21 азайту 14, 31 азайту 14, 91 азайту 14. Мұндағы заңдылық азайғыш 10 санына артып отыр, ал азайтқыш өзгермеген 14 санына тең. Сонда келесі өрнек 41 азайту 14 болады. 51 азайту 14, 61 азайту 14, 71 азайту 14, 81 азайту 14, 91 азайту 14. Бесінші тапсырма. Есептерді шығар. Шахмат үйірмесіне 20 ұл және 15 қыз қатысады. Шахмат үйірмесіне барлығы неше бала қатысады? Есептің берілгені ұлдар 20, қыздар 15. Барлық баланы анықтау керек. Оны анықтау үшін ұлдардың санына қыздардың санын қосамыз. 20-ға 15-ті қосқанда 35 болады. Жауабы шахмат үйірмесіне барлығы 35 бала қатысады. Келесі, көркем сөз үйірмесіне 32 бала қатысады. Оның 13-і жоғары сынып, ал қалғандары бастауыш сынып оқушылары. Көркем сөз үйірмесіне бастауыш сыныптың неше оқушысы қатысады? Есептің берілгенін жазып аламыз. Барлығы 32 бала,
жоғары сынып 13 оқушы, бастауыш сынып белгісіз. Оны анықтау үшін барлығы 32 баладан жоғары сыныптың 13 оқушысын азайтамыз. 32 санын 20 мен 12-нің қосындысы. 13 санын 10 мен 3-тің қосындысы деп аламыз. 20-дан 10-ды азайтамыз. 12-ден 3-ті азайтамыз. 20-дан 10-ды азайтқанда 10 болады. 12-ден 3-ті азайтқанда 9. 10-ға 9-ды қосқанда 19 болады. Жауабы: көркем сөз үйірмесіне 19 бастауыш сынып оқушысы қатысады. 6-шы тапсырма. Диаграмма бойынша сұрақтарға жауап бер. Сурет салу үйірмесіне неше бала барады? Сурет үйірмесі қызыл түспен көрсетілген. Демек, міне қызыл түс 6 санына сәйкес келеді. Сурет үйірмесіне 6 бала барады. Келесі, домбыра үйірмесіне неше бала барады? Домбыраға қараймыз. Домбыра үйірмесі көк түспен көрсетілген. Міне көк түс ол 7 санына сәйкес келіпті. Домбыра үйірмесіне 7 бала барады. Келесі, диаграмма бойынша өзің басқа сұрақтар қой. Диаграмма бойынша сұрақтар қоямыз. Футбол үйірмесіне неше бала барады? Футбол үйірмесі сары түспен көрсетілген. Міне сары түс ол 10 санына сәйкес келеді. Демек, футболға 10 бала барады. Келесі сұрақ: тоғызқұмалақ үйірмесіне неше бала барады? Тоғызқұмалақ үйірмесі жасыл түспен көрсетілген. Міне жасыл түске қараймыз. Ол 8 санына сәйкес келіп тұр. Демек, тоғызқұмалақ үйірмесіне 8 бала барады. 7-ші тапсырма. Тиімді тәсілмен есептеп шығар. 72 азайту 17. 72 санын 60 пен 12. 17 санын 10 мен 7 деп аламыз. 60-тан 10-ды азайтамыз. 12-ден 7-ні азайтамыз. 60-тан 10-ды азайтқанда 50 болады. 12-ден 7-ні азайтқанда 5 болады. 50-ге 5-ті қосқанда 55 болады. Келесі есепте бірінші 46-ға 54-ті қосқан тиімді. 46 қосу 54. Қосу 200. 46-ға 54-ті қосқанда 100 болады. 100-ге 200-ді қосқанда 300 болады. Келесі бірінші 55-ке 25-ті қосқан тиімді. 14 қосу 55 қосу 25. 14-ті жазамыз. Қосу 55-ке 25-ті қосқанда 80 болады. 14-ке 80-ді қосқанда 94. Келесі 28 қосу 56. 28 санын 20 мен 8-дің қосындысы, 56 санын 50 мен 6-ның қосындысы деп аламыз. 20-ға 50-ді қосамыз. 8-ге 6-ны қосамыз. 20-ға 50-ді қосқанда 70 болады. 8-ге 6-ны қосқанда 14. 70-ге 14-ті қосқанда 84 болады. Келесі бірінші 70-ге 30-ды қосқан тиімді, 20-ға 80-ді қосқан тиімді.
70 қосу 30, 20 қосу 80. 70-ке 30-ды қосқанда 100 болады. 20-ға 80-ді қосқанда 100. 100-ге 100-ді қосқанда 200 болады. Келесі 34 қосу 66, азайту 16. 34-ті жазамыз, қосу. Мұнда 60-тан 10-ды, 6-дан 6-ны азайтуға болады. Сонда 34 қосу 60-тан 10-ды азайтқанда 50 болады. 6-дан 6-ны азайтқанда 0. 30-ға 50-ді қосқанда 84 болады. 8-ші тапсырма. Тоғжанның ойлаған санын 18-ге кеміткенде 25 шықты. Тоғжан қандай сан ойлағанын тап. Есепті теңдеу құрып шығарамыз. Тоғжан ойлаған санды x деп аламыз. Сонда Тоғжан ойлаған санын 18-ге кеміткенде 25 шықты. Демек, x-ті анықтау үшін x тең 25-ке 18-ді қосамыз. X тең 43-ке. X-тің орнына 43-ті қойып, теңдеуді тексереміз. 43 азайту 18 тең 25-ке. 25 тең 25. Жауабы Тоғжан 43 санын ойлаған.